Қазір мына Саурық батырдың басына келіп тұрмыз да. Бұл жердің енді хикметі болды. Жаңа да алдында айтып кеттім ғой, бізге осы жорық туралы, ата-бабалардың басын көтеру туралы мен сұраған кезде, бірінші Алматыдан бастайсың деген маған аян келген. Сол Алматыдан бастайсың дегенде осыдан 7 жыл бұрын бізде осындай Құраннан енді қазір сендер соған енді келесіңдер. Құраннан керемет жалғану болды. Жалғану болған кезде сол кезде мен сол Саурық батыры сұратқанмын. Саурық батыры сұратқан кезде маған айтты, осы Еке бейтінде жатыр, мынау Еке бейті деп айтады. Осы жерде жатыр, сосын мынау ұзын бір бейіт бар деді. Осы жерде қазір тұрмын, ұзын мына қорған, өзі мынау жалғыз тұрмын, қазір көбейіп кеткен. Сонан әрі қарай қадам жүресің, 7-14 деді ме қадам деді. Сол қадам барған кезде сол жерге тірелесің деді. Сосын осыдан келдік. Келдік, осы жерге келдік те, мен енді өзіге 4 адам барасың деді. 4 ана Шериал деген бір неміз бар, сарбаз. Ол да сұңқар. Сен енді болса да келдің ғой, бізбен жүре сал дедімді. Осы жерге келдік те, мына жерге ана жерге мәшинені қойдым, келіп осыны кейін аралап кеттік. Енді мына жерден барды, мен қадам есептеймін, ар жағың бәрі қанау жатқан төмпешік төмпешік, қайсы екенін білмейді. Соны Бақыт деген аққымыз бар, алып бүйтіп тұр, сәлем беріп, не қылып тұрсың десем, білмеймін, ата жібермейді, сәлем бергізіп тұр, тұра бер онда, тұра бер деп, соған барымда мен Құран бастаған кезде жіберді. Міне осы деп сөйтіп өлшептеп келсек, дәл сол қазір сол жерге, содан кейін сонымен кетті. Біз астына ағашпен қорсадық, өгізімді ата жолына айттық, Саурық батырдың басы табылды, бұл жерде нұр бар, соған келіп сендер белгісін алыңдар, тазарыңдар деп сөйтіп жолауын қойып кетті. Оны 7 жыл өтіп кетті ғой. Сол кеше енді қайтадан сұраған кезде, бірінші Қызылордан Гүлшаһардан сұратып едім, маған дәл сол кезінде түскен Құрандағыны қайталап тұр да, сондай ана қадам жүресің сол деп. Сосын енді Жанаргүлменен кімге айтылды, Қалкенге, ал барыңдар деп. Бұлар енді осында іздеп келген, анда барған, енді мына жақта тағы бейіт бар. Сол жерге Саурық батырдың ұрпақтары осыдан 1 жыл ма бұрын, 1.5 жыл барып мынау Сарқандтың қасынан зираттар бар екен. Сөйтсе ол сол прокурор болған бір ұрпағы бар екен, осы облыстың прокуроры ма осы жердің. Сол кісі барыпты да Ленинградтан барып құжаттарын алыпты. Нөмір бойынша Саурық батыр сол жерде жерленді деп, сол жерді қазған, сол сүйекті әкелген, осында келіп жерлеген, ас берген, әне кесене салған. Енді біз Құраннан сұратсақ айтады, онда Саурық батырдың сүйегі емес, патшаның бір уәзірі екен. Сондай бір күні. Соны әкеліп жерленген екен. Сол жерде дау болды. Мінекей мына жерде кімдер қалкендеріңіз, бұларың айтты енді ана ұрпақтар. Біз сен оған қойдырмаймыз, Саурық батыр осы жерде, сендерге осы біз алып тастаймыз деп. Жарайды дедім, оңай болса басқаша амалым. Ақырында Саурық батырды белгісін Қалкен қайта қайта алып, бұл айтты, жоқ, мен енді қоям қалайды деп. Міне Қалкен өзі сол бастады, осы ұзын ағаштан несін белгіде телефонмен жүріп тасырды, осыма осыма деп осы жерден тауып алып, бұрын орында келіп Саурық батыр ең бірінші осы Саурық батыр атажол былайынша, не атажол бойынша кезі біздің тобымыздың бастауы осы Саурық батырдың басына белгі қойдық. Мінекей атажолы осы біздің тобымыздың атынан. Сонан кейін барып неге бардық, Қаракерей Қабанбай батырдың басынан, сосын барып Абылай хан атаның басы бар, сосын қайтадан барып Қаракерейдің басына белгі қойдық. Мінекей мен осыдан кейінгі ендігі не Ағұлдың басын көтеру керек деді. Ағұлдың басын енді Ағұлдың басын көтеремін, бірақ Ағұл Алланың алдында жарыққа шығу керек. Өйткені оған да енді кепілдік керек қой. Әруақтар бізді жетелеп алып келіп отыр, сендердің соңдарыңда қаншама әруақтар еріп жүр. Осылар әруақтар Алланың алдынан сұрайды, мінекей міне шәкірттері келді, осындай амалын жасады, енді Ағылды іске қос деген. Яғни Ағыл енді құдайға бүгіннен бастап іске қосылады. Міне сондықтан мінекей Саурық батырдың басынан бұл жерде керуен көп келмейді. Бұл жер көп ластанбаған, ашық төбе, бірақ бұл жердегі ластығы сол, қазір халық алып келіп мына жерге келіп жас бейіттердің бәрін керемет қып кесен салып жатыр. Ал енді қазақ халқының осы мақтанышы батырымыздың қазір түрін көрсеңіздер, міне тек қана біз мына темір шарбаққа қоршап қойдық, ол әлі қалай кесене салынады, ол кесене жерде тұр, оларын салып қойған, ол жағын енді уақыт шешеді. Оған сіздерге байланысты. Сіздер көбірек халықтарда келіп белгісін алатын болса, Саурық батырдың батасын алатын болса, Саурық батырдың осы жерден нұрланатын болса, осы жерден шипалатын болса, өзі халық онсыз да өздері ағыла бастайды. Енді қалған болса алматылықтар, сіздерге ал жүріңіздер.
мына қазір енді халықта талас болып жатыр ғой, енді білім, бәрі білімге келіп жүгінеді. Білімге Саурық батырдың егер де осы жерде жерленді деген бір мұрағат қалса, құжат қалса, оны жаппай бір осындай халық ағылар еді ғой. Бірақ енді бұл жерде Алла тағаланың құпиясы білім мен ілімнің қалай анықталатынын, қалай соны тазартуды бізге сол хикметін көрсетті. Ол ата жолында баста маған бір хикметті көрсетті. Мен кішкентай кезінде бір мынау сияқты фотоаппарат алып алдым да Бекет атаға жолға шықтым. Сөйтіп Бекет ата бейнеге барып сол жерге түсірсем, ана бүйтіп түсірсем, ана қызылды жасылды бір не сияқты жаңа жылда іліп қойған, бұл не деп керемет деп соны сөйтіп соларды түсіріп келіп, сөйтіп келіп мынау қызылордада сондай көп керемет мына шеңгелдің басы, зиратқа барсам шеңгелдің басына ілініп тұрған сияқты оны көрінеді да, бұлайша көрінбейді. Соны сақталмады. Айшананың басына келгенде өз кішкене батарейкам, Айшаның басына келсем дөө қызыл шар тұр екен. Ана жігіт жаңағы Шанжархан еді аты, сол айтады, аға мына қараңызшы, қараңыз түсір деймін дегенше ана несі қуаты таусылды да отырып қалды. Сонымен сол қалды. Кейіннен мен соны ізденіп әртүрлі фотоаппаратпен жүргенде маған айтқан, жапондық көзілдірік ал деді. Енді ол қаражат болмады, іздедім мен, қойшы бір жақсы бір сондай жапондық бір камерама фотоаппарат аламын деп жүргенмін ғой. Сонымен ақырында кеше келе осы жолға шығарда менен есіме түсті, енді тағы сұраттым ғой, маған тағы да айтты, сол жапондық немен түсіресің деп, сол нұрды ұстайсың деп. Бұрынғы ескі оны мен енді қазір американы ізетіп жатырмын сол маркілерін. Енді жаңа сол Саурық батырдың дәлелі қандай болу керек жатқан жерден? Алла тағаланың алдында кезінде Алла жолында соғысқан еліміз елін қарлы батырлар ғой. Ол сіз біздің имамдарымыздан өмір бойы намаз оқып өткеннен әлдеқайда биік тұрады. Өйткені Алла жолында соғысқан елді, жерді қорған. Соған осы жерде Алланың жібі бар. Жаңа Қайынзар атаның басында көрдіңдер ғой Алланың жібін. Неге артында тұр? Ешкім аңғарды ма? Оны ешкім ойланған жоқ қой. Аңғармаған себебі әлі оған жеткен жоқ. Сендерге ғана көрсетіп тұр. Сол жерде мен кезінде сұраған кезде сол әулие әмбелердің бастарында орын болады. Сол қанай алқынат дегенде Абай атаның басында 127 санмен байланысты орын бар деді. 127-те. Сол есімде қалды. Мен сұраттым, ол малдық қуатты тазартатын деді. Біз енді малдық қуатымыз бар ғой. Сол 127 деген сондай сәуле түсіп тұрады. Жаңа сол 127 деген сандық орын жаңа сендер Қайынзардан басында көрген. Енді оны қалай анықтауға болады? Сол жерге қазір біз көзге көрінбейді. Қазір мына Айболаттың мына тұрған енді ең жаңа Панасонисіне, бірақ оған ол түспейді. Мынаған түсіп тұр. Осыған қазір мен түсіріп тұрамын, мынаған түсіп көрініп тұр. Мінекей мына жерде Саурық батырғы мен Алла тағаланың қозы жалғанып тұрған жәннаттың орын бар, 127 көк пен жердің жаңа. Осы жерге қазір шалқаңыздан жатып көрсеңіздер бір ерекше бір құбылыс болады. Көз қарасаңыз аспаннан бүйтіп қар сияқты жауып тұрады, көзің жұмсаң сол дереу аяң сияқты көреді. Мінекей осы жерден қазір тазарып алуға болады. Мінекей Саурық батырында басында тазаратын жер. Осыдан көрдің бе, жұрт былға батыр қазір мына жердің бәрі, бұл жердің бәрі таза болу керек, арнаулы, бұл жерде сонда шипалатын жер болу керек. Ол ана жерде Құран оқылады басында, мына жерде шипа. Мінекей мына жерде қазір жатыңыздар, мен түсіріп көрейін. Ал шалқаңыздан жатып қазір көріңіз, тексеріңіздер. Басы былай жүрсін, аяқтарыңыз былай беріңіздер. Мінекей ағым не? Мен түсінбейтіндерім жерде күлетін болады. Мына не жатыр деп. Таныса көтсеңіз. Есіңіз кім болады? Серік. Осы жолда қанша ортасы кішкене көше сылсаңыз? Өшіріп барайын. Түсіндірсін. Мына қай жылдан бері осы ата жолдың керуенге шығарып жүрсіз осы? Ата жолын деп 98 жылдан бері. 98-ден бастап. 16 жүзінен бастап. Яғни бірінші ата жол бастағаннан бастап осы жолда жүрсіз. Жолын бастағанда ауыл марқұммен бірге бастап. Көзің көрдіңіз онда? Көзім көріп 13 жыл бірге дәмдес болдым. Бірге ата жолда қызмет жасадық. Сол уақыттан қанша
уақыт өтті, қандай өзгерістер? 21 жыл өтті. 21 жылда үлкен жетістіктер болады. Еліміз ең бастысы имандылыққа келіп, арақтан азырап, елдің бәрі тәубаға келді. Еліміз имандылыққа келген сайын елімізде береке болады, шаттық болады. Аға, бұл жерде мына Альмерек атамен байланысты Сарбала әулі Сарбала батыр жатыр дейді да. Бірақ енді бізге келген дерек болмаса, Шірікбай әулі осы жерде. Енді қазақ деген аттың өзінде де үлкен кие бар ғой. Шірікбай деген адамның өзі мынау шірік қосу деп осы сондай арамға неге қарсы қуат алатын жер. Бұл да енді 500 қалып отыр да, мына керуенде міндетті түрде тоқтау керек, Құран оқу керек. Бекерден бекер бұл жерге қойылмаған. Ал кім бар Құран оқып жүрген? الله ربنا من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر Жамбыл атаның қазір музейі ғой енді тұрған. Бірақ бұл жер қорым болып аталады да. Қорым болып жиратылған ғой. Оттың мына Құран оқылатын жер. Бізде бала кезімізде айтатын тұғын. Ана қасымызда нелер бейіттер бар ғой. Бейіттердің басына барып ойнамаңдар. Оған жақындамаңдар деді. Өйткені неге? Ана біз бала жас болғаннан қорған жоқ. Ондай жерде мына киелі жерде жаманшылық қатар жүреді. Қазір мына жердегі көрдің бе біздің қазақтың дәстүрінің азғаны сол мынандай жас балдарды мына жерге әкеліп біз Құран оқып мына жерге жамандықтарды тастап кетіп жатырмыз. А бұның соны мына жерде мына келіп мына жерге ойын жасап мінекей жинатып жатыр. Міне біздің қазақтың мына рухани жаңғыру деген. А оны түсініп жатқан жоқ айтқанмен қазір бұл кісі айтады неге дейді. Бұл жерге жалаңбас күйген бұл киелі қорым. Мына қазір мына орыстар мұны мазақтады. Ертең мына балдар өскенде мына мұғалім сендерді мазақтады. Надан болған екен ғой деп мына балалар ауру табады мына жерден. Бұндай жерге олай айту емес. Мен осы 10 жылдан бері осына соғысып жатырмын. Мыңдаған адамдар өтіп жатыр. Сіз сияқты адамдар қазір олай айтпай ертең қалай болғанын білмей қалады да кінім. Жоқ, сіздің неге деген бұл деген әулер жердің аты үркет дейді. Мына жас балдардың қандай неге киіндіріп дұрыс әулер жер екенін түсіндірмейсіз. Мына жерге ойын ойнамасыз. Бұл біздің зират орнымыз айналайын. Біздің құлшылық орнымыз. Сіздің қандай хақыңыз бар мынандай болып келіп тұруға? Қандай хақыңыз бар? Жұмыс талап сұрады. Мен жұмыс табам. Мен осы жерге мен де еліме жер түген. Сен сияқты ұл қыз өсіргенмін. Құран тұр. Мен Құдайдың сөзін. Тіл тигізсем мен Құдайдың сөзін айтып тұрмын. Ана тырнағыңызды құрт, ана басын орамал тартып мына жерге Құдайдан қорқып келу керек. Құдайдан қорқып сүйрендемеңіз. Жүрегім иманында. Иманыңызды онда. Менің иманым жүрегімде. Тексеріңіз қалай болатынын асықпаңыз әлі. Менің атым Тоқберген, ана сайттан оқып мінекей. Кім екенін сосын көреміз. Ана айтатындарың айта барыңдар. Мынау деген неге деген масқара мынау. Біз қазаққа осы ма не атқан анау сіз емес тіптен ана елбасы Назарбаевтың өзі мәңгі осындай сіздер сияқты осындай болды. Міне обалдарың соған сендерге. Айтыңдар.
Тұтбай атамбыфан жатқан аталарын туған тоғыз, ордан жуайланып ұқтан жақын жұрағаттарын ұртан және осы қол жайғатқан жұрағаттың. Жететі өз жүртіміз, жететі қайын жүртіміз, жетін ағаш жүрін жердің астысын өңгілдер перістенің аулық ауыл. Ярамыз ала біздерге, жасап жатқан істерімізге, оңғылық бір алдақ істерімізге атағыла біздерге жол жобасын түсіріп, атауларымыздың жабылып болған нұр көздерімізді асыруға Алла тағала. Монголлық салуға жеңілдік беруге нәсіп етеді. Раббина тинакидна хасаятна хасаатан кинна хазам рахматика. Аллаху акбар.